Мен балалар мана газды дала койса кетип эле алып келген. Оңтүстіктің полицейлері есірткі заттарын өткізді деген күдікпен Түркістан қаласының 53 жастағы тұрғынын ұстады. Есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру іс-шараларын жүргізіп, күдіктінің үйін тінтіген кезде аулада тұрған автокөлік дөңгелегінің ішінен өсімдік тектес есірткі зат салынған 9 дана түйіншек тәркіленді. Ары қарай үйін тексеру барысында өсімдік тектес марихуана затына ұқсас заттар тәркіленіп алынды. Сот криминалистік сараптаманың қорытындысына сай тәркіленіп алынған зат салмағы 400 грамм шамасындағы марихуана заты екені анықталды. Қазір бұл күдіктінің үстінен Қылмыс кодексінің 296 және 297 баптарына сәйкес іс қозғалған. Күдікті қамауға алынып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ордабасы ауданында мал ұрлығымен айналысқан екі жас жігіт ұсталды. Маусым айында Ордабасы ауданы ішкі істер бөліміне жергілікті тұрғындар арызданып келіп, құны 300 мың теңге болатын үш сиырын белгісіз біреулер ұрлап кеткенін айтады. Тәртіп сақшыларының жедел іздестіру нәтижесінде 21 және 18 жасар екі жігіт ұсталды. Жедел шараларын жүргізу нәтижесінде күдікті ретінде бізде Ордабасы ауданы тұрғыны 1992 жылы туылған М есімді азамат және 1991 жылы туылған А есімді азаматтар анықталып ұсталып. Қоралардың жанынан екі бас жылқыны көрдік. Қораның айналасынан бос жүрген, жайылымда жүрген жылқыны мініп, Ордабасы ауданы Қарақұм ауылына қарай шауып мініп кетті. Тергеу барысында бұл күдіктілердің жыл басынан бері 10 рет мал ұрлығына қатысқаны анық болды. Соның нәтижесінде мал иелеріне келген шығынның көлемі миллиондап саналады. Олардың жансыз әрекеттерінен салдарынан осы Ордабасы ауданының тұрғындарына келтірген залалдың шамасы шамамен қазір 2 миллион теңгені құрап отыр. Таяуда оңтүстік Қазақстан облыстық төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына Қайтпас шағын ауданының тұрғыны хабарласып көмек сұрайды. Бұл азаматшаның айтуынша үйіне жылан кіріп кетіп, төбеге қарай өрмелеп кеткен. Оқиға орнына келген құтқарушылар бөлменің жаппасын арасындағы саңылауға тығылып тұрған бауыры мен жорғалаушыны тауып алды. Абайла, абайла, ана жүз жүрміз азам. Болады, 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 болады. Күнді? Деген жерді? Қаш. Ай, балам, ау, тұқтайсың, ой. Йо! Ішкен тайын, ой. Молодец. Шақыртусыз келген қонақ әдеттегідей сары жылан емес, даланың қара бас жыланы болып шықты. Абырой болғанда ол үйдегі балаларға зиянын тигізіп үлгермеген. Құтқарушылар жыланды абайлап қолғаппен ұстап, шын ыдысқа салып, адам аяғы баспайтын далаға алып кетті. Бұл оқиға осылайша ешқандай төтенше жағдайсыз аяқталды.